Қыздарға жалпы әйел затына бір көңілі толмай, бұрынғы әжелеріміз мынадай болған еді, анадай болған еді, қазіргі қыздар ондай емес дейтін бір салыстыруларды, шежіре шертулерді, бір ностальгияларды комменттерден көп оқимын, көп естимін де. Енді әжелеріміздің әйбат болғанына бір ешқандай талас жоқ. Қазіргі қыздардың, әйелдердің де сол кісілердей бір керемет болғанын мен де қалаймын, бірақ бір сұрағым болып тұр. Әжелеріміз ғажап болған болса, олардың жігіттері, яғни біздің аталарымыз да мықты болды деген сөз ғой. Ал біз сол аталарымыз сияқты мықтымыз ба жігіттер? Айтайын дегенім, әйелдерімізден, қыздардан бірдеңе талап етерден бұрын өзімізге бүгінгі шынайы бір көз жүгіртіп, бір қарап алайықшы жігіттер. Яғни әйеліңізден сіздің қай жеріңіз артық, бір просто еркек болғаныңыз үшін ғана озықсыз ба? Яғни бір шалбар киіп жүргеніңіз үшін ғана. Үйтіп қарайтын болсақ, қазір шалбарды әйелдер де киеді, тіпті кейбірінің шалбары біздікінен қымбат, тіпті брендовый болуы да мүмкін. Ал әзілсіз айтар болсақ, аталарымыз, тіпті әкелеріміз әйеліне зіркілдесе, олар оған әбден лайық еді. Өйткені әкелеріміз өздерінің мойнына алған міндеттерін, жауапкершіліктерін толық керек десеңіз кемел атқаратын. Сондықтан да үйіне келген кезде әйелі әлде бір шаруаларды тындыра алмай тырбыңдап жатса, бір тасбақаша жайбасарлығына кейитін. Айтайын дегенім, әйеліңіз әжеңіздей көркем мінезді болғанын қаласаңыз, өзіңіз атаңыздай бір кесек мінезді болып алыңыз бауырым. Өзгерісті өзгеден емес, өзімізден талап ету керекпіз.